Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы кеш, қайырлы күн, қайырлы таң, қайырлы түн. Бүгін бізде әлі де сол жаңа жобада Аңсаған Садырханы үшінші рет бастап отырмыз. Манарбекович. Бүгін біздің мына жобада негізі көргендері болса мүмкін мынау бірінші шығарылым болуы мүмкін, сондықтан бәрібір де түсіндіріп кетейік. Бұл жерде біз қонақпен жалпы әзіл туралы сөйлесеміз. Әзіл болғанда адамның чувство юмора жайлы. Қалай ол пайда болды, біздің қонақты не күлдіртеді, Неге жоқ болса, неге жоқ дейсіз? Неге жоқ, қашан пайда болады, оның бәрін бүгін Зіл әзіл бағдарламасы. Бірге күлейтіндер. Да, Асхат, как мы видим, Аңсағанның чувство юморасы негізі бар болып тұр екен, оны көріп тұрмыз. Ох, мынау нәрседен деп ол. Енді қазір Аңсағанды блогер ретінде біледі, жүргізуші ретінде біледі, актер ретінде біледі. Футболист және бастысы стендапер ретінде біледі, стендап комик. стендапер ретінде білсін. Бастысы негізі Аңсаған стендап комик, соны біліп жүріңіздер. Қазір ауысты, иә? Әлі ауыстырып жүрмін бе? Жоқ, ана бұрын вайнер блогер дейтін еді ғой. Қазір более андай, стендапты ғой, микрофон ұстап дейтін. Неге сен мақсатың сондай ғой? Стендап комик ретінде білсін деген. Күшті естілетін сияқты. Ал көбі Аз да ондай адам. білмеуі мүмкін, Аңсаған негізі ең басында жайдарманшы болған. Ол темаға бастамас бұрын. Асхатпен бірге бір команда. Ерсолтағы лигасы 2016 жылы чемпион, 2017 жылы полуфиналист, потому что финал болған жоқ. Оған дейін сол темаға кетпей тұрып, Аңсағаннан сұрайық. Соңғы уақытта сені күлдірткен не болды? Ол, может, әзіл ма, или бір көрген видео ма? Және көп күлердім негізі. Соңғы уақытта есінде Түнде бір күлдім қатты. Кешетінде. Бір мысық аунап құлап түседі, соны көрген. Сосын мынандай видео күлдім. Мысыққа бүйтіп маска жақындатады да, мысық ит болып кетеді. Мен қатты күле беремін. Мен андай емеспін. Бүйтіп андай қандай алмайды екен. Короче, өзінше болып бүйтіп баға беріп емеспін мен. Тесік дейді ғой, күле беремін бірінші. Егер қатты күле болса. Жылап күлгенім тоже біраз жақында болды. Ол кезде итке маска апарады осы болды. Кешеді сондай бір итке адам маскасын апарады. Сондай да жіберген. Кейін өзім андай жан жануарларды жақсы көремін да. Мысықтар мен балалар сөйлеп ғой. Кеше бір кішкентай қыздың қатты күлдім. Как көрсетемін соны. Видеолар қазір қараймыз. Оған дейін жаңағы. Короче, мен любой нәрсеге күле беремін. Кино андайдан тоже күле беремін. Еш андай күлкілі емес нәрселер болады ғой. Біреулер күлдірткісі келіп салады отыр дегенде. Бірақ күлдірте алмайды ешкімді. Мен содан да күле беремін. Да, жоламын түсіп кетеді. Мен, короче, күле беремін. Мені соңғы қатты күлдірткен Тико ғой, тілеген. Айтуға болған екен? Иә, болатын. Кеше ішіп CS:GO ойнап. Мас Тико деген кезде просто атын бүйтіп нетсек. Короче, мен бір досым CS:GO ойнауға шақырады. Бесеуміз ойнаймыз, кіреміз. Анау шылағы сөйлей береді. Мен болдым ол кезде. Сөйлей береді ғой. Бірдеңе істесе, Simple. Simple дейді ғой. Simple деген андай. Ағылшынмен ойнайтын адамда снайперскиймен. Анау любой действие жасасаң, Simple дей береді. Гранат алсаң, Simple. Қатты күлдіртті соған. Еще ол CS:GO-да қатты ойнамайтын адамды, арамызда қатты ойнайтын ол жерде Аңсаған болып тұр да. Настроением жоқ болған ғой. Бүйтіп настроениесіз бар ойнаған. Енді ұтылып жатырық та, бірақ анау сөйлеген сайын настроение қатты күлдім. Бастағаннан капитан болып отыр ғой. Бүйтіңдер, сөйтіңдер, бүйт. Ананы қара, бүйт, сөйт, ананы ал, бүйт деп сөйлей береді. Надо ұшып кетті ғой, мен айтып отырмын ғой, қойшы болды, сөйлемей қойшы, түк те айтпашы деп. Сосын сөйлей береді, екінші карта кетті, уже маған күлкілі болды. Мен басамасты күліп болмайды. Сау кезінде ол сөйлемей ма вообще, ойнаған кезде? Жоқ, ол ондай. Негізі былайнан ба? Негізі сау кезде вообще сөйлейді.
Инфо айтпай капитан болып отыр. Инфо айтпай да сол кезде. Сондай. Мені ең қатты күлдіртетін нәрсе ондай естественный нәрселер. Өмірде болып қалады ғой сондай нәрселер. Ешкім әдейі істемейді ғой. Әдейі күлдіртпейді, әдейі емес сондай нәрсе болады. Мен содан қатты күлемін. Маған да андай болады ғой. Мысалы біреу күлдірткісі келеді ғой. Ондай емес, просто біреу айтып қалады ғой. Иә. Ол күлдірту үшін айтпайды, сіз оған күлемін мысалы кейбір адамдар бар сондай. Шынайылық қой, искренность адамда. Искренность яғни өмірдегі ситуация ғой просто. Сама ситуация күлкілі болды. Ансаған сен де білесің ғой, Арман деген біздің досымыз бар. Ол андай күлдірткісі келсе, мен күлмеймін никогда. Ол бір шутка айтады, андай өзінше тычка атады, ешкім күлмейді. А просто сөйлегенде күлкілі болмайды ғой. Не айтса да күлкілі болады ғой. Ең қатты күлкілі адам болған. Ең Алматы енді көшкен кезде. Біз бәріміз жұмыс істейтінбіз, бірақ бізге әлі зарплата түспейтін ғой. И бүкіл ол диджей болып істейтін да, күніне 7000 теңге алатын, нормальный ақша. И бізді асырайтын, типа, біз одан сұрайтынбыз, 1000 теңге берші таксиге деп. Ұйықтап жатқан кезде еще. Ұйықтап жатқан кезде. Сен сұра деп қоямыз. Сен сұрансаң, мен кеше сұрадым дейді да. Сосын дико сен сұрашы. Бартым дейді, давай, короче. И содан өте күлкілді, и бір күні. Короче, біз примерно 5-6-та келеміз дейміз да жұмыстан. Все, 6-та келеміз дейді. И ол біз 6-та емес 7-те келеміз ғой, короче. 7-ка болып кетті ғой. Короче, кешігіп келеміз, а ол жұмысқа кету керек еді. И біз шығып бара жатқан кезде ол подъезден түсіп барады да, немене кешігіп жүрсің деп. Мен жұмысқа кеттім, кетіп барады. Біз айтамыз, немене жынданып жатыр, жынды ма? Не істеп жатыр деп. И үйге кіреміз ғой, үйге дастархан жай таза ғой. Огурцы, помидор, андай макарон, тамақ істеп қойған, кола бүкіл әкеліп қойған да. И бізді андай күткен ғой. Типа, күштілен тұрып кетесіздер деген затты. Салат істеген ғой, огурцы, помидор кесіп, өзі дайындап, Біз кейбірлерді ма, кейбір күтесіздер, келмей қалады. Біз кешіп келеміз, ол жынданып жұмысқа кетеді да. Сонда бір қызық болады. Еще андай фразасы бар. Таксині жабады да, таксиге отырады еще ол кезде ақшасы бар таксиға. Сосын шіремейдерші заи деген. Біз түсінеміз, қай жеріміз шіріп жатыр, не істедік деп. Арманның андай болатын. Жайдарман бірдеңе көреді ғой. Сосын көрген айыратын мен жайдарман көреді да. Сарапшы болып көреді ғой. Хорошо. Маза болады. Это было хорошо. Ана шутка ұқсайды. Талдап көреді қандай. Это было хорошо. Сондай адамдар қатты күлкілі. Арманға шапалақ. Қаншама адамды Алматыда асырап осы күнге жеткізген. Арман Ван Бюрен. Міне жігіттердің аман отырғандары Арман Ван Бюреннің арқасы. Кішкентай кезінде жалпы сен қалай юморға келдің андай? Болды ма бір? Кімге ұқсап сен әзілдеп? Прототипің болған, я... Папам қатты юморға жақын болған. Бірақ ол кетіп қалыпты дұрсын. Ең күлкілі шуткасы сол болды. Ең күлкілі шуткасы. Болды пранк. Пранкты салып жатыр. Короче, папа жақтан бүкіл қатты, короче, мама жақтан, по идее, бүкіл жақсы юмор болыпты. Андай бар ғой, қазақи юмор болады ғой. Деп тұрған дичкалар болады ғой. И папа жақтан да, мама жақтан да, короче, шуткаға өте жақсы болатын. И нағашыларымның қолында өскенмін асанның. Олар қатты күлкілі болатын. Олар күшіп жегетін енді. Есіне қалған бір бала кезде шутка ма, біреудің әзіл ма, әңгімесі ма? Ол еще андай ғой, бір историялар отырсаң 20 жыл ма, 20 жыл бойы каждый кездесуде айтыла береді ғой бір әңгімелер. Мен есімде нағашыларым всегда мен позор болған нәрселерді айта беретін. Мен онша емес бір билеген бар еді, андай аяқты. Каждый барған сайын сол видеоны көрсете беретін ғой. Сондай давить ете беретін. Сексуальный кезінде тиіп қоя беретін, тышқы беретін, айта беретін. Сондай юмор болды кісілерде. Отбасынан басталып отыр ғой. Андай папа жақтан уже андай карта ойнап отқан кезде тастал дейтін. Сондай юмор бар болды. Ойнамаймын десем, мен сенімен бір қолыммен ойнайын дейтіндер бар. Бір қолыммен. Сен пока өзің ойнай бер, өзің алғаш көздерлерді. Сосын ойнаймыз дейтін. Сондай болатын. Короче, мысқылдап жеткізетін юмор ғой, короче. Ал неден кішкентай кезінде телевизордан, енді ол кезде интернет жоқ. Ол кезде мен ну погоди, Том и Джерри дейтіндер қатты білетін. Гэговый юмор ғой. Гэг, Том и Джерри,
мупагади деп қой. Мупагади. Сосын анау мынандай бар еді, каламбур ма қалай еді анау? Деревня дураков каламбур. Соус. Короче, ылғи ғой. Түсінбейсің ғой ол кезде. Негізі қаратсаң қатыгез юмор ғой негізі, иә. Біреудің басынан ұрып қалады, Томның ана жерде басына бірдеңе құлайды, шығарып қалады. Ну, короче, гэковый юмор бар тын. И плюс сол шаншар алдар асман дейтін легенда нәрселер бар ғой. Ең күлкілі адам кім жалпы? Тука ғой. Әлі күлкілі маған. Сосын мен Тукадан күле беремін. И сосын андай обаяние шақыратын Джеки Чан. Бір сидишкасы боласыз. Джеки Чанды көрсем мынау отырасың. Білмеймін, кішкентай кезімізде сондай ностальгия қалып қойған. Тука, Джеки Чан, сосын Тука Джеки Чан. Бір немеде ма? Том и Джерри, Тука, Джеки Чан, осы төртеуі. сосын көп күлкілі адамдар көп қой. Тука, Джеки Чан. Тука көбімізге Саған кім мысалы үшін? Қазақстаннан алсақ Тука ғой, бірақ маған Жүсіп бар ғой көбірегіне. Жүсіп Ақшоға қатты күлкілі. Просто түрі өзі андай свой адам сияқты. Нағашыларым ұқсайды. Джеки Чан тоже гэговый юмор. Дейтін андай юморлар бар еді ғой. Любой мебельді қолданып жүреді ғой. Өскен кез мебель алдырмайды. Айналдырып тұрып бетіне ұрады. Көп білмеймін, мен күле береді екен негізі. Тука қандай адамдар бар? КВНщиктардан. Шаншардан ба? Әлде жалпы ма? КВНщиктардан? Бұрынғы КВНщиктардан? Ғазизға қатты күле беремін. Назарлар. Иә. Короче, негізі мен көп күле беретін Ақболат бәріне. Просто Ақболат өмірімде көп болып кетті да. И Ғазиз аз да ондай. Ғазиз көп күліп қала береді да, сондай сияқты ғой. Сондай аз юмор. Ғазиз. Мен кімнен қатты күлетінмін? Қуатжаннан. Ол біздің үйде тұрды ғой, 2 аптадай тұрған. Мәссаған бүйтіп. Дастархан жайып қояды да 2 сағат әңгіме айтады ғой. Қатты күлкілі. Тойды түсірген Олар байдың балдарында қатты күлкілі. Наурыз көп күлкілі адам. Наурыз стендапқа барған кезде, короче, өзінің бильярдный PlayStation бар екен ғой, оказывается, Шымкентте. Жақсы тұрады екен. И сол жерге шақырып, Натуре байдың баласы ма? Иә, қуырдақ пен тамақ беріп, күштілеп тұрып, и сол кезде бір 2 сағат әңгіме айтқан. 2 сағат просто қарап отырмыз. Джеки Чан, Том и Джерри, Тукалардан басталды, потом біз қазір жайдарманға өтіп кеттік. Бірақ сен жайдарманға өзің қалай келдің? Мен әзілдей алам, примерно менің қолымнан келеді деп. Короче, мектепте андай болған ғой. Мектепте класстық көздертесің ғой. И өзіңде андай самоуважение болды. Мен класс емес, мектепті көздерте аламын. Мектепте и солай 6-шы класста, короче, ең бірінші КВН ойнаймын. Бір 6 плагиат шутканы алып аламын да. Сөйтіп қасыма 2 қызды алып аламын да. Жаңа жылда, короче, елкада КВН выручить, жалғыз өзім. В целом біздің поколениедан өзім қоямын. Сөйтем да, и сол удачный болады, бірақ қой кетеміз оны. Мен қой кетеміз дегенде, мен ғана қой жүрді. Айтады, КВН ойнамайын деймін, сөйтіп жүремін. 8-ші класста ма, 7-ші класста мектептің сборныйға шақырады мені. Кеттік бірге ойнаймыз деп. И бір мектепке барамыз да, менде бір-ақ фраза болған. Олар жаңбыр жауған кезде лаймен жуылады дейтін бір шутка болған. Соны айта алмаймын ғой. И олар сахнаға шыққан кезде лай деймін да кетіп қаламын ғой. Содан кейін алмайды ғой мені 2 жыл. Батысты шығарамын ғой, ұшып кетеміз еще болмаймын. Алған кезде андай болады жаңа аңсаған деген балалар айырады сөйтіп через кого-то келген ғой олар маған ше. Мынау күлкілі деп сөйтіп келген. И сол батысты шығарамыз сөйтіп алмаймыз. Бірақ өзіміз 10-шы сыныпта, өзіміз біздің класс параллель сыныптан сөйтіп мектеп лигасына заявить етеміз да, 1-ші жыл ойнап, 1-ші жыл чемпион болып кетеміз. Тема сөйтіп КВН басталып кетті. Чемпион боламыз қала бойынша ма? Иә, Қарағанды облысы бойынша. Жоқ, ол өте мықты уровень, потому что мен Қарағандыда тұрдым ғой. Анда прям мектептің КВН қатты. Универден қарағанда мектептің. Сен оны көрген шығарсың, Андрей деген пацан болған. Оның бір командасы бар еді, білмеймін. Уақыт келер ма? Толып еді ғой. Ол кезде күлкілі деп айта алмаймын, но зал айырылады қыздар. Иә, зал қатты күледі. Движение негізі қатты прикольно еді негізі. Сосын 11-ші сыныпта біз чемпионда 1 жыл дейм алады ғой, 11-ші сынып алады. 1 жыл дейм алады.
енді дайындаламыз соответственно ойнамаймыз 11 үшін и 11 сынып бітіргеннен кейін мен оқуға түсе алмадым ғой и сол кезде мен уже біздің мектептің 10 сыныптары қатысып жатты и мен соларды дайындадым да сөйтіп дайындап апарған кезде айтты сен өзің осылармен ойнасайшы мындай бірге ойнасайшы сен түбі бос жүрсің ғой стройкада жұмыс істеп жүрсің параллельно ойнай сал деп сол жолы ойнап тағы чемпион болып кеткенбіз енді двукратный короче 2 рет қатыстым 2 рет чемпион болдық жоқ мынау сөз айырды енді сен бос жүрсің ғой стройкада ойнап параллельно ойнайсың деп ойнады да еще сол жылы лучший игрок болып бір жыл грантын алғанмын сондай қыз болды сосын уже универге түскен кезде перваштардың арасында сол мектептен жинаған бүкіл багажымды алып бардым да перваштардың арасында ойнадық техфактың арасында сол кезде чемпион болдық перваштардың арасында сосын ойыннан кейін асхат келді аграрка университеті астана қаласы асхат келді короче ол ойынға бізді дико дайындаған дико гала азат сол техфактың балалары ғой сосын сол ойыннан кейін асхат келді да сен энерго ойнайсың желание бар ма дейді мен бұларды білемін короче бұлар андай алаң болма алаң болсаң сізде жасы ойнайды дейтін шуткалар бар ғой мен бұларды көрсем қазір де айтады оны и мен давай дедім да сөйтіп сразу орталық лигаға алып кеттік полуфиналға өтіп кеткен ғой сразу потом сразу полуфиналға бардық полуфиналдан местныйда ойнадық местныйдан кейін тәуелсіздік кубогы ма жанайвар кубогы ма бір жерге шығып эфир болып кетті эфир шығып кетті сразу сөйтіп 2 ма 3 эфир болды ену кубогы сондай ансамбль сразу 3 эфир ма сондай өтіп кетті сол жылы 3 эфир бірінші курс идеально өтті короче екінші курс уже вышкаға өттік екінші курсте 2017 1-8 ойнадық 1-8 ұштық та қайтадан орталық лигаға бардық сөйтіп жүрген кезде 2017-те орталық лигаға қайтадан бардық қой біз для прикола бірақ болған жоқ до конца короче екінші курс нормально ойнадық бұлар январьда байке екеуі алматыға кетіп қалды 18 болып кетті уже да 2017-те істедіңіз жоқ 17-те сендер ашық аспанда ойнадыңдар иә короче қатты көп ойнадық біз сөйттік те орталық лига ойнадық местный ойнадық өйттік бүйттік сөйтіп премьер лига ойнадық премьер лиганың чемпион болдық чемпионнан кейін болды уже бірге жұмыс істеп кеттік содан қарап отырсам еш жыл өтіпті енді қалай чувство юмора барлығы сенде пайда болған бәрін примерно түсіндік қалай әзірге келдің енді қазір біздің мына бағдарламада болашаққа қандай жоспар сені жалпы стендап қазір айналысатының содан басқа стендаптан КВНнан сондай передачалардан басқа тикток бар иә адамдар қазір көп отыратын жер ол тикток сен тиктокта қандай видеолар күлдіртеді сол жер күле беремін мен в основном жануарлар күлдіртеді көрейік ансамбль видеолар иә сен панда күлдіртеді ансағанның дайындаған видеолар бар тиктокта күлдіртеді үй тапсырмасы үй тапсырмасын қазір тексерейік мынау жаңа таңертең күлдірткен видео ғой танысың ба давай танысыз дауысы бар ма оның иә болды иә түнде көрдім да сол эфирімізге жетеді ғой если что бұны удалить ете салыңдар прямо істеп қойдың ғой дұрыс иә мынау кішкентай қыз просто грек қылып андай сүйкімді видео қатты күлкілі қатты сүйкімді то есть прикол не бүйтіп көретін еді ғой мынау осындай пранк бүкіл адамдар сөйтіп машинаға қоймай істеймін и мына тиктокта видеоның бәрі осындай ғой бүкіл адамдар істейді ол осындай видео и бүкілге кіре береді сөйтіп нет Иди спать сейчас. Выруби свой. короче түнгі твистер деп алып шыға береді мынау қатты күлкілі просто таңғы 5-те қарап отырасың ойлашы таңғы 5 сен ұйықтауың керексің ертең жұмыс и бірақ сен примерно мысықты көрдің бірінші иттің түріне шығатын екіншісі осылай көріп отырсың да мынау шығады ғой
Иди спать сейчас. Думай спать. Выруби свой телефон. Я приду. Я так разочарован тобой сейчас. Почему ты листаешь свой телефон? Иди спать. Останавливайся. Иди спать. Просто ты неожиданный. Ну, легендарный. Ребята, оцените, Вася причесала после душа сама, и при этом причесала еще папу. Такие вы хорошие. Aslında mili al yani. Bilmiyorum. Nasıl ediyorum bu ya? Ну, енді легендарный ноттар да. Күшті ритм, бүкіл күшті. Аңыз. Осыны қатты күлкілі видео тауылдым. Осыны отырыстарда айтсам ба деген ой бар, ататылдан жоқтығын білдіртпей. Мынау енді жоқтау видео, бұл жақында аштым өзіме. Бұл парикмахер жігіт, барбершопта істейтін жігіт. И пранк жасайды. Шашын арамдың максимально ебанысыға барады, короче. Можете сесть? Троечка, потом двоечку. Тройка, двойка. Да, пока не чуть какой-то. Чуть легко. Хорошо учитесь? Средняя. Хорошо учитесь. Açlı bir yol oturuşu. Çok zor. Ondan görüntü. Папагам? Да, папагам еще. Урал же. Ну, чтобы ровно было? Ровно было. Да, не вот так. Пока тоже надо уходить. Да. Sonunda da devam edeceğim. Evet, aç geliyor saçım. Все. Садись. Все. Я языки понимаю. бірақ сонымен түзетті ғой, сонымен короче күшті алып береді, нормально алып береді. Анау өзі былай да келісіп тұр ғой, негізі. И осылай көп адамдікі ғой, біреудің реакциясын алады да, осындай мода деген сияқты осындай. Осы жігіт өзін жақсы жаман алып отыр негізі. бірақ соңында короче осыдан кейін күшті болады ғой, и разницасын көресің ғой, күшті болады да енді күшті жаман Қорқы. короче осы жігіт қатты білдірді. Жұмысына береке берсін. Сосын видео. Так, ну. Family picture. Ну, короче, маска ғой. Маска түсіреді, короче, бетіне. Көздерін алшақтататын маска. Иә. Family picture. Ready? One, two. Look, one.
What happened? Oh my god. Новый этот. Андай как раз это парикмахер ғой жаңағы. Сөйтіп шашын атып алып жаңағы маскаға Көзім мынау не екенін білмеймін, примерно скачать еттім бұл нәрсені. Мынау короче қазақша видео. Түйенің маскадан киіп алған киім. Осындай добрый деткалар көп. Міне. Ай, дауылып жмуик. Біздің класс біле тұрсын. Ай, дауылып жмуик. Мынау не екенін білмеймін бірақ. Покажите, где сломался, вы тоже. Пойдите, машина дублирует. Что сломался? Как не понимаю, мне практически нужен летчик. Я скажу. Солай звуковая, и слева кеткен. Покажите, где сломался, вы тоже. Пойдите, машина дублирует. Что сломался? Что сломался? Как не понимаю, мне практически нужен летчик. Я скажу. не представишь, что это. Он просто... Не скатладыңыз. Мынау легендарный видео. Мен үйленгенде осы кісіге барып, ЗАГСта осы кісіге несем ба деймін. Вся ваша жизнь позади остается. Вот очень разный, а впереди ответственная пора семейной жизни. Вы сегодня стали мужем женой. С этого дня все минуты выкатятся вместе. Счастливого пути. Любите друг друга, уважайте, берегите свою любовь. Ладно, қызымыз видеосын скачать болсын. Короче, ана сказали, да. Выезды қатты болған. Осындай нәрсе. Прикольно. Болды, осындай нәрселер көре бердім. Короче, мен қатты андай тесіксің. Мысыр Қан түсінсіз видеолар. сосын андай нәрсе көремін мен. Қазір цитата шығады, и цитата бір жауап, и өзі қалады ғой андай. Соған қатты көремін. Қатты міне шалбан атпасың. Бірдеңе дейтін сияқты. Сосын кімге қатты күлген? За ДНК-да дейтін. Айка, Чикуди. Қалай еді? Это нож подарил, нет, не нож подарил дейтін. Непонятно дейтін ба? Непонятно. Сол білмеймін, күле беремін. Сендердің Мейрам студияның видеолары атқып көп сол қарафонды біз фразалар. Не болды, сұрақтың астына алды ғой, жай интерес қылған болмай ма? Жай ештеңе. Жай ешкім. Чиви дейтін. Фразалар қатты. Чиви деген, ол мен мирас болды Қазақстанның бүкіл қалада тықып шықтым. Бүкіл қалада күлкілі болды. Чиви деген бізде подарка беретін, футболка беретін бір андай момент болды, короче, көрермендерге. Біздің атымызға Чиви деймін ғой. Бүкіл қалада любой жерде өте берді. Жарықтық сериалдардан жалпы сені қатты күлкі боламыз. Топ комедияларында айтсам болады. Топ комедия Топ 3 фильм немесе сериал бәрін қосып. Мысалы отдельно. Именно сені күлдірткен. Диктатор ғой? Диктатор қатты деген. Саша Барон Коэн. Иә, Зохан. Саша Барон қандай деген соң бәріне күлгенім. Кроме деп сөйлеген. Сосын Адам Сэндлердің бүкіл киноларына күле беремін андай. Мындай он екі кинолар болды дейді. Сосын кім «Мальчишник в Вегасе».
жоқ кино кім ғой тупой еще тупее білмеймін жол өткен сайын қаттырақ күлесің ба сондай бірдеңе екен жаңа басында Джеки Чан тағын бар деген Джим Керри бар ғой Джим Керри бар айтпақшы иә сосын мы нелері қатты күлген соны көру керек. просто сондай тупой комедиялар болады ғой қатты күлген соңғы кезде көп комедия шықпайтын болып кетті ғой ондай бұрынғыдай күлкілі комедиялар Осылай өтіп кеткен сияқты. қазір ондай экшн комедия несінен өтіп кетті Да. Қазір андай бар ғой, типа бір күшті кино түсіреді, например, грубо говоря, «Все везде или сразу» деген сияқты бір Оскар алды. И соған комиктарды шақырады, например. Грубо говоря, Қазақстанда түсірсе, ансамбльдарды шақырады, там сені, 3-4 комикті шақырады, и олар диалогты слушать етеді. таза комедия жоқ. Марвелдің Марвел иә мысалы Стражи Галактики бір жағынан күлкілі өте қатты Стражи Галактики Марвел действительно короче Марвелдің бүкіл киносын шуткаларын жазатын сценаторлар иә, диалогтарын жасайды. Просто басында уже тұрыс комедия полностью. қазақша кинолардан соңғы күлгенім ауыл бәсеке участковыйға барып қаттым қазақша комедиялар бірақ наоборот көп та мен очоудың қазақша комедия өте көп мен очоудың фанатымын просто сосын келі жанында қатты күлдім киносында Бүгінізде мен күле береді екен барып енді сен енді стендапер болғаннан кейін мүмкін топ 3 стендаперің бар сенің қазақша ма бәрібір қазақстаннан айтсаң болады или бөліп айтқым келеді орысша айтайын иә Иә. орысшадан Сергей Орлов короче мен соған қатты ұқсаймын соны білемін әйтеуір адамдар айтады ода да бір екі бар ол дәл мен сияқты киінеді кепкасын артқа қайратып дәл еще андай тоже папасы жоқ сондай короче тоже талантливый. короче тоже күле береді айтқан сайын мен шутка айтамын артынан күліп жібере беремін ғой білмеймін мен сондай нәрсе бар и сол тоже сондай короче и короче сол жоқ уже райым алып қойды Слава Комиссаренко тоже қатты күле беремін Гурамға қатты күлемін Гурам сол соңғы қатты күлкілі. иә еще кеше Макаренадағы андай көрген интервью короче маған андай адамдар күлкілі күледі да шутка айтады и күле береді ғой Гурам сондай ғой иә Гурам сондай и кім да сондай короче бәрі сондай андай шуткаларды қабылдау қиын бірақ қатты күлкілі ғой типа белый юмор маған қатты ұнайды бірақ мен олай шутить етамын жоқ мысалы сен шутка айтып күлесің ғой и Орловтарды сөйтеді ғой ол значит саған өз материал ұнайды деген сөз ғой иә а ұнамаса и прям надо выступить болса сен қалай выступать етесің күлмей айта саласың ба пофиг ондай болмайды любой материал ұнайды ну проверка концертте иә а проверкада кірмей қалады ғой кейбір материалдан күлмейсің өзің иә тұрып қаламын да өзіміз чувствуете мен күлген өскен ғой так қазақшалардан осы қазақшалардан усойчикқа қатты көремін бірақ ол сияқты никак шутить істей алмаймын деген сияқты ғой қазақшалардан тахаға қатты көремін Талғат Тынбай номер 1 жеке еді бұрын номер 1 жекені қойып кетті ғой кім ол жекеге қатты көретін просто жекенің Талғат Тынбай номер 1 номер 1 иә Талғат жекен андай қосылу үшін қоспай ақ қойсыз осы екеуін бітірсем болады андай өтірік қоспай ақ қойған ғой если Аманжан қосылу үшін емес Аманжан қатты күлкілі ғой Талғат жекен Аманжан осы үшеумен турға шығып кетсем болады Левша бар Левшанка просто андай юмор қатты аяймын адамдан осымен біз ансаның көстойын бұрасын сериалдардан білейік жалпы адамдар сен үшін фильм болсын сериал болсын комик болсын обязательно көретін бір 3 нәрсені айтшы мүмкін ол стендап концерт болады бір фильм болады немесе бір кітап па әлде білмеймін бір передача ма болады адамдар осыдан точно күлесің деген иә Джеки Чанның любой киносынан сосын бұл Джеки Чанның киносы сериалдардан білмейді екен сериал қандай сериал көретін біз күлкілі сериал көрмейміз ғой күлкілі сериал аз ба мен Френдс көргенмін соңғы кездері бірақ ол больше андай кім болды Тед Лассо Тед Лассо бірақ күшті драма еще иә
Ал сцена концерттардан немели. Екі жылға жеткізіп давайте. Шам дегенше бұйыртса 3 жылға жеткізіп. Сонда концерттерден Усовичтің «Один день» деген көру керек. Еще один день. Өте күлкілі. Гурамның «А что скажут люди» көру керек. Сосын Орловтың «Немного шуток» деген соңғысы шықты. Сол көру керек. Иә. Болды. Жақсы, тамаша. Қазақша сылтыған қалдырамыз. Сылтыған қалдырамыз, аңсаған концертінің сыңғысын алайық. Кәдімгідей. Беріп өйткені аңсаған қазақша сондай концерт берген алғашқы сынына бір. Күлкілі стендап концерт берген алғашқы. Жарайды. Біреу болды, ол жоқ по-моему өзі алып тастаған ғой. Сондықтан максимально жеткізіп каналға тіркеліңдер, жазылыңдар. Келесі қонақта кім болсын комментарийға жазып кетіңдер. Бүгін бізде қонақта болған аңсаған. Ал қонақта бүгін болған аңсаған. Жоқ, бүгін мен болдым қонақта Сахиб пен Асхатта. Қалай бітіреміз онда кәдімгі?